Сөйтіп олардың жүктерін тексеріп, Биньяминнің сөмкесінен алтын ыдысты алып шығады. Биньяминді ұстап алып, бұны жазалаймыз. Аналар жалынады, жалпаяды, жібере сал, оның үйде ауыр жатқан әкесі бар, оның кінәсі жоқ деп, бірақ іштерінен қараш мынан Юсуфтың бауыры, Юсуф та кезінде оңбаған еді, бұл да оңбаған деп тістеніп тұрады. Юсуф жоқ, бұл жазаланады дейді. Оң бауырдың қолынан түк келмей, шарасыз бастары салбырап елдеріне қайтады. Бұл енді Юсуфтың айласы болады, себебі жайдан жайында Биньяминді алып қала алмайды ғой. Осындай бір қулық жасап Биньяминді өзімен алып қалады. Оң бауыр кезінде Юсуфтан айырылғысы келіп айырылған еді. Бірақ қазір Биньяминнен айырылғысы келіп тұрған жоқта өте қиын болады, бірақ қолдарынан түк келмегеннен кейін бастары салбырап елдеріне қайтады. Келген кезде әкесі бірден сұрайды, бала қайда дейді. Әке осындай осындай жағдай болды, Юсуфты алып қалды дейді. Әкесі ашуланып, кезінесіңдер Юсуфта солай жасағансыңдар, міне Биньяминді де жоғалттыңдар, барып іздеңдер, Юсуф та тірі, Юсуфты іздеп табыңдар, сөйтіп бауырымен бірге алып келіңдер дейді. Аналар шаршап кеткен, екі рет Мысырға барған, салбырап салпаңдап Мысырға қайттан кетеді. Юсуфқа бізде дым жоқ, дым қалмады, бізге садақа жасашы дейді ғой. Юсуф бұлардың әбден сынып, қиналып, тәубелеріне келгенін түсінеді. Сөйтіп оларға, сендер кезінде бауырларыңа қиянат жасаған едіңдер ғой дейді. Сонда жаңа он бауыр бірден көздері бақырайып, сен оны қайдан білесің, сен не Юсуфсың ба дейді. Иә, мен Юсуфпын дейді. Ана он бауыр жылап, одан кешірім сұрап, Юсуф, кешірші, біз қателік жасадық. Бір жағынан енді қуанады Юсуф тапқанына, екінші жағынан бұлар қатты ұялады. Себебі қанша рет қорланып, Юсуфтың алдына шаршап шалдығып, қорланып келеді ғой. Алла тағала кезінде құдықтың ішінде Юсуфқа, сен оларға әлі осы істерін алдынан келтіресің деп уәде бергендей, барлық Юсуфқа жасағандары алдынан бірнеше еселеніп келеді ғой. Сонда бауырлары, кешірші Юсуф, біз саған дұшпандық қылдық, біз саған қастандық жасадық деп жылап кешірім сұрайды. Юсуф, Алла сендерді кешірсе, мен де кешірдім дейді. Өте мейірімді, өте кең адам болып тұр ғой. Сөйтіп Юсуф, үйлеріңе барыңдар да, әке шешелеріңді, бала шағаларыңды, бауырларыңды барлығын алып осында келіңдер, әкеме мына көйлегімді беріңдер деп көйлегін беріп жібереді. Бұлар елдеріне қайтады. Үйіне жақындап қалған кезде Яқуб, мен Юсуфтың исін сезіп тұрмын дейді. Қасындағылар, сен алжығансың ба, қанша жыл бұрын қайтыс болып сүйегі шіріп кеткен Юсуфты әлі ойлап отырсың ба дейді. Сонда Яқуб, сендер мен білетін нәрсені білмейсіңдер, маған Алла білдірді дейді. Көп ұзамай бауырлар үйге келеді. Яқубтың енді біраз уақыт болған, көзі көрмей қалған. Юсуфтың көйлегін алып Яқубтың былайша айтқанда басына кигізеді ғой. Яқуб иіскеп көзі сол сәтте көріп кетеді. Бірден Юсуф табылды, Юсуф табылды деп қуанады. Сонда бауырлары, не то что Юсуф табылды, ол еще бір жерде басшы болып отыр, бізді шақырып жатыр дейді. Сонда әке шешесі, бауырлар, бала шаға барлығы Юсуфқа Мысырға барады, Юсуф күтіп алады. Юсуфтың әке шешесі, бауырлары барлығы құрмет ретінде оған сәжде етеді. Сонда Юсуф, әке көрдіңіз бе, менің кішкентай кезімдегі түсім орындалды дейді.